Елбасы ұсынып отырған жаңа реформалар қоғамда үлкен қозғаушы күшке ие болып отыр. Әлемдік қауымдастықта бұны мойындап отыр. Бұл реформалар қазақстандықтарды біріктіріп, отандық экономиканы өркендетіп, халықтың әл-ауқатын көтеріп, білім, ғылым, өндіріс саласын қолға алынған мемлекеттік бағдарламаны тиімді іске асыру жаңа мүмкіндікке жол ашады. Ғалымдар форумда жоғарғы оқу орындары мен ғылыми зерттеу институттарын арнайы жұмысшы тобы құрылып отыр. Мемлекет басшысы ұсынған 5 институционалдық реформалар жүзеге асыруға бағытталған іс-шаралар жоспарларын дайындап, Ауыл шаруашылық министрлігіне тапсыруды ұсынып отыр. Өздеріңіз білесіздер, мемлекет талаптарын орындау аграрлық білім мен ғылымның жауапкершілігі мол екендігін бүгін көріп отырмыз. Осыған байланысты қазіргі кезде ауыл шаруашылық ғылымында және білімде реформалар жүргізіп отыр. Осы талапта 3 республикамыздағы белді университет және 23 ғылыми зерттеу институттар және тәжірибе станциялары бірге отырып, республикада аграрлық ғылым, аграрлық білім және өндірістің интеграциясы жаңа құрылым құрылып отыр. Осы құрылымды мемлекет өкімет қолдап отыр. Соған байланысты бүгінгі кезде ауыл шаруашылық ғылымына, ауыл шаруашылық біліміне жаңа талаптар қойылып отыр. Бүгінгі кадр мамандар дайындау ол бүгінгі жаһандандыру талаптарына сай. Әлемдік білім ғылым кеңістігіндегі қойылып отырған талаптар бүгінгі кезде ауыл шаруашылық өндірісіне жаңа техника, жаңа технология келіп отыр. Жаңа жаһандандыру талаптары, жаңа методикалар келіп отыр. Соған байланысты бүгінгі кезде жоғарғы білімге, университеттерге қойылып отырған ерекше талаптар бар. Сонымен қатар Қазақстандағы 23 ғылыми зерттеу институттарының алдында әр салада, сол ведомствоның ішіндегі әр сала бойынша, егіншілік саласы болсын, ветеринария саласы болсын, агроинженерлік сала болатын болсын, орман шаруашылығы, басқа салаларға тікелей бүгінгі жаһандану талаптарына сай, елбасының осы 5 реформада қойылып отырған талаптарына сай жаңа бүгінгі талаптар қойылып отыр. Сол талаптарды біз ғалымдарды біріктіре отырып, олардың бүгінгі жаңа ғылымдағы өзінің жаңа жаңалықтары арқылы ел экономикасына өзін енгізетін жаңа экономикалық үрдістерді, сол талаптар бүгінгі қалай орындалу керек, соған нақты алдымызға қойып отырған міндеттемелер бар. Сол міндеттемелерді анықтау үшін бүгін біз форум өткізіп отырмыз. Осы форумда ғылым, білім, өндіріс саласындағы біздің жаңа жаһандану талаптарына сай өзіміздің беретін жаңа талаптарымызды, жаңа міндеттерімізді қалай жүзеге асырамыз? Осы мәселе жөнінде кеңейтілген жоспар, іс-шара жоспарлары, жаңа модернизация, біз жаңғыру, инновация, интеграция саласындағы жаңа жұмыстарды қалай жүзеге асырамыз? Сон ең негізі ол халықтың әл-ауқаты, халықтың тұрмыс жағдайын жақсарту, еліміздің экономикасын жақсарту. Бұда қойылып отырған негізгі талап әлемдегі бүгінгі бәсекелестікке талаптарына сай. Әлемдегі бүгінгі ғылым мен білімдегі талаптарды біздің Қазақстандағы ғылымымыздың орнын анықтау. Осы мәселе жөнінде біз бүгін форум өткізіп отырмыз. Бүгінгі күні әлемде қаржылық экономикалық дағдарыстың жаңа толқыны бөлең алуда. Бұған күрделі халықаралық жағдайлар қосылуда. Осы жағдайда мемлекет басшысы жаңа реформаларды қабылдау ел экономикасын жаңа белеске көтеретіні сөзсіз деп айтқым келеді. Экономикамыздың басты приоритетін бірі ол аграрлық сектор, агроөндіріс кешені. Негізінен ауыл шаруашылығындағы бүгінгі өндірісіміздің негізгі дамуы ол ғылым арқылы. Екінші, сол өндіріске біздің ауыл шаруашылық аграрлық сектордың
өндірісіміздің дамуы, ертең жақсы өнімдер әлем талаптарына сай, халықаралық стандарттарға сай шығатын өнімдеріміз ол ғылымның талаптары және екінші кадр мамандардың талаптарына сай. Сол бүгін мемлекет арқылы өкіметіміздің елбасының қолдауының арқасында университеттерде, ғылыми зерттеу институттарда осы талаптар орындалып отыр. Негізгі бүгінгі осы іске асыру ол ғалымдардың қолында, ұстаз ғалымдардың қолында. Біз бүгін сапалы еңбегімізбен қатар сапалы зерттеу жұмыстарын жүргізіп, ел экономикасына өзіміздің үлесімізді қосу. Біз негізінен бүгінгі стратегиялық бағдарламамыздың 4 бағытын жақсы білеміз. Ол бірінші жаңғыру, екінші инновация, үшінші интеграция, төртінші халықтың әл-ауқаты тұрмыс жағдайы. Ең бірінші бүгінгі ауыл шаруашылығымыздың агроөндіріс кешенін дамуындағы ең өзекті мәселенің бірі ол кәсіпкерлік. Бүгінгі кезде шағын және орта бизнесті дамытуымыз керек. Республикада 200-дей ауыл шаруашылық құрылымы бар, 200 мыңдай ауыл шаруашылық құрылымы бар. Оның 194 мыңы ол шағын және орта бизнес. Ол мына шаруа қожалықтары. Бүгінгі күні 7 мыңнан астам жаңа ауыл шаруашылық өндіріс орындары ашылып отыр. Ал осы жағдайда біз бірінші кәсіпкерлікті дамытуымыз керек. Осы салада ғалымдардың орны, ғалымдардың ролі, ғылыми зерттеу институттарының ғалымдары, үш университеттің ұстаз ғалымдары, біз мына Америка ғалымдарымен бірге отырып, extension білімді беру және тарату бағдарламасын республиканың әр аймағында шаруа қожалықтарды, шаруаларды білім беру арқылы және мына кәсіпорындағы бүгінгі жаңа кәсіпорындар құрылып отыр. Соларға жаңа ғылым бере отырып, біз экономикамыздың дамуына солармен бірлесе қызмет атқара отырып, біздің аграрлық сектор, агроөндіріс кешенінің дамуына ерекше өзіміздің үлесімізді қосатынымызға сенімдіміз. Соңғы сұрағым болсын, осы 5 реформа орындалу үшін жастарды белсенділік таныту керек. Қай салада болсын, заң тұрғысынан болсын, кәсіпкерлік тұрғысынан болсын. Осы тарапта жалпы университеттің жастары, университеттің түлектері біліктілігі қаншалықты және оны бітірген студенттердің жұмысқа орналасу. Бүгінгі кездегі ең негізгі университеттерге қойып отырған талап біздің университет түлектерінің ауыл шаруашылық өндірісіндегі сұранысы. Сұраныс ең негізгі өзекті мәселе. Бүгінгі кездегі ауыл шаруашылық секторына, агроөндіріс кешеніне жаңа технологиялар келіп отыр, жаңа техникалар келіп отыр. Ол әлем талаптарына байланысты. Ол техникалар жаңа электроникамен, жаңа технологиялармен жабдықтанған. Ал сол жаңа техниканы, технологияны, жаңа методиканы игеретін бүгінгі ауыл шаруашылық секторында агроөндіріс кешенінің сұранысына сай кадр мамандар дайындау ол жоғарғы оқу орындарының бүгінгі міндеттемесінде. Осыған сай университетімізде жылда 100-дей шетелдің ғалымдары университетке келіп білім алады. А университетімізде осы үш аграрлық университетте 600-дей студенттеріміз осы академиялық мобильдікпен шетел университеттеріне барып, өзінің біліктілігін артырып, білімін алуға сосындай мүмкіндік мемлекет арқылы қолдау тауып отыр. Осының барлық жағдай бүгін жасалып отыр. Ал соған байланысты ең негізгі бүгінгі жоғарғы оқу орындарында ол мына жастарымыздың біліктілігі, білімділігі. Бүгін жастар ғылымға тартылып отыр. Жастар ғылымға сеніп отыр. Соған байланысты ғылымдағы жастардың орны, оның болашақтағы ерекше олардың қосатын үлесі мол екенін бүгін біз толық сенімдеміз. Ал ғылыми зерттеу институттарында үлкен ғылыми потенциал, сол ғылыми потенциалды біріктіре отырып, аграрлық сектордегі біздің жаңа ғылым, әлем ғылым саласындағы бәсекелестікке сай жаңа ғылымның талаптары
Bizdin ekonomikamızga, ağıl şarbaşlık öndürüsüne inedi, jäne engizu, ol ğalımdardın bugünkü kezindegi aldına koyup otırgan mindettemeler.